шетелдік үш көлікті тізгіндеген жүргізушілер шымкентте алты түрлі баппен жауапкершілікке тартылды Әліуметтік желіге бақылау жүргізу барысында шымкент қаласы полиция департаменті қызметкерлері мегаполис көшелерінің бірінде үш тойота 70 жетпіс автокөлігінің жүргізушілері жол қозғалысы ережелерін өрескел бұзып олардың бірі мылтықтан ауаға оқ атқан бейнені анықтады жателдің көлігіне отырып қаланың қақ ортасында желмен жарысып өрескел әрекетке барған жергілікті азаматтарға әкімшілік кодекстің алтыншы бабымен шара қолданылмақ полицейлер сондай ақ жүргізушінің бірінен құзырлы орынға тіркелмеген тапаншаны тәркіледі